Алғашқы келін болған күндерім. Жасым 18-ге енді ғана толған кез. Өзім әлі қаршадай қызбын. Оң-солымды толық танып үлгермеген. Ұясынан жаңа ұшқан балапан секілдімін. Келін болып түскенмен небәрі 2-ші күн. Шымылдықтың артынан шыққан сәтім әлі күнге дейін көз алдымда. Дәл сахнаға алғаш рет шыққан жас әнші сияқты аяқ-қолым дірілдеп, жүрегім атша тулап тұрды. Үйде беташардан кейін қонып қалған қонақтар гу-гу әңгіме айтып мәз-мейрам. Менен басқасының бәрі көңілді, ал мен бөтен орманға адасып кіріп кеткен үркек еліктей жан-жағыма жалтақтап жүрмін. Айналамның бәрі қасқырдай көрінеді. Тек жолдасым ғана өзгелерге қарағанда танысырақ болғандықтан ба маған мейірімді қасқырдай сезілді. Келіннің шайын ішейік деген дауыстар естілді. Шынымды айтсам да, дәл сол сәтте шайдың емес өзімнің жайым болмай мазам кетіп тұрған. Жүрегім тамағыма тығылып қалғандай. Не болып жатыр өзі? Бұл шынымен менің өмірім бе? Расымен тұрмысқа шықтым ба? Оқуым ше, мамам ше, папам ше? Көкейімде мың сан сұрақ. Кешке енем үлкен апалармен бірге залда отыр екен. Жанына барып, таңертең нешеде тұрайын деп сұрадым. 5-те деді енем жымиып. Сол сөзден кейін ұйқым қашты. Кеш тұрып қалсам не болады деген ой маза бермеді. Ақыры таңды көз ілмей атырып, таңғы 5-те ас үйге келіп отырдым. Қыс мезгілі, сырт әлі қап-қараңғы. Сағат 7-ге дейін дастархан басында бейне бір автобус күтіп отырған адамдай үнсіз отырдым. Бір кезде үлкен апам шығып, әлі ерте ғой, бара жата ғой деді. Қайта барып ұйықтап қалыппын. Көзімді ашсам сағат 11. Үйдегілердің бәрі шай ішіп отыр екен. Ұялғанымнан көзіме жас толып, ұйықтап қалыппын дедім. Сол кезде бәрі ду күліп жіберді. Сөйтсем енемнің 5-те тұр дегені қалжың екен. Өзім бәріне абыржып сасқалақтап жүрген кезім, бір уақытта қайын бөлмесінен шығып келе жатты. Мен жүгіріп барып сәлем салдым. Ол да ондай жағдайды бұрын көрмеген болу керек, сасқанынан маған да еріксіз сәлем салып жіберді. Сосын өзі ұялып, не ғой, енді маған олай жасамай-ақ қойшы деді. Яғни, маған сәлем салудың қажеті жоқ дегені ғой. Енемді мама деп атауға да бірден үйрене алмадым. Бірде тәте, бірде әпке деп шатастырып жүрдім. Ал атама бір күні, папа, шай ішіңіз десем, үнсіз отырып қалды да, маған айтып тұрсың ба, деді. Өзім шошып кеттім. Атама ұқсайтын басқа адамды шақырып қойған жоқпын ба, дегендей күй кештім. Бірде енем бет асты. Содан қайным мен қайнағам жұмыста болғандықтан оларға бөлек қойды. Ет пен қазыны олардың сабағасы ретінде бір тәрелкеге салды. Қайдан білейін, алдым да жеп қойдым. Кешкісін ағам мен інім жұмыстан келгенде қамырдың бетінде ет салайын десе, ет те қазы да жоқ. Жүрегім ұшып кетті. Мен жеп қойдым дедім. Енем ештеңе демеді, тек күлімдеді. Сол қылығымды қазір ойласам күлкім келеді. Ештеңенің артын бақпайтын бала екенмін ғой деп ана болғанда түсіндім. Кейін ойласам, мен олардың алғашқы келіні екенмін. Сондықтан тек мен емес, олар да жаңа рөлге үйреніп жүрген екен. Мен келін болуды үйренсем, олар келінді болуды үйреніп жатқан екен. Сол себепті алғашқы қадамдарыңыздың бәрі сәл ыңғайсыз, бірақ өте жылы әрі күлкілі болып есте қалыпты. Содан бері бақандай 20 жылдай өтті. Аллаға шүкір, біз сізіміз жарасып тұрған отбасымыз. Алла тіл көзден сақтасын.